Түркістанда Сұлтан Бейбарыс бабамыздың 800 жылдығы және Кенесары Қасымұлының 220 жылдығына орай мерекелік іс-шара өткізілді. Оны Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы және Түркістан қаласы имамдар ұйымдастырған. Мерекелік шараның мақсаты жастарға Сұлтан Бейбарыс, Кенесары Қасымұлы іспеттес ұлы тұлғаларды насихаттау, тарихты дәріптеу. Жиында ақындар арнау айтып, өлең оқыды. Іс-шара ұлттық ойындар ойналып, соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Бабаларымыздың Сұлтан Бейбарыстың 8 жылдығына орай, Кенес ханымыздың 220 жылдығына орай, осы ұрпақтарымызға ұлықтау мақсатында Түркістан қаласы мен облыстық дін басқармасы, мұсылмандар діни басқармасы мен Түркістан қаласы әкімдігінің қолдауымен үлкен іс-шара өткелі жатыр. Негізгі мақсатымыз осы жастарымызға бабаларымызды ұлықтап, бабаларымыз жолын көрсету, соны елге дәріптеу болады. Біздің Түркістан облысы дін істер басқармасының ықпал етіп қолдау көрсетуімен осы бір игі іс-шараны ұйымдастырып жатқан жайымыз бар. Ал енді тек қана жаңағы Құран оқылып, ас ішіліп, сол бағышталып қана қоймай, сонымен қатар біздің ұлттық ойындарымыз арқан тарту, кіртасын көтеру, қошқар көтеру, қол күрес, асық ату және ләңгі тебу ұлттық ойындарымызды да осы жерде жасағалы жатырмыз.